Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Ақмола облысына жұмыс сапармен барып бірнеше нысанды аралап көрді. Жайлы мектеп ұлттық жобасының стандарттарына сай бой көтерген білім ошағында болып, оқушыларға Қазақстанда жасалған автобуспен өзінің әке туралы ой толғау кітабын сыйға тартты. Жұмыс сапардың барысы туралы Оңғар Алпысбайұлы. Жуырда ғана пайдалануға берілген мына мектеп қошылықтар үшін қуанышты жаңалық болды. 1500 орынға шақталған білім ордасы үш ауысымды мектептердің мәселесін шешіп берді. Нысан Болат Өтемаратов қорының жеке инвестициясы есебінен салынып, жергілікті білім бөлімінің басқаруына берілген. Бұл жерде қосымша арнаулы білім беруге арналған арнаулы кабинеттер бар. Бізде 54 сыныптық кабинет, 63 мамандандырылған кабинеттер бар. Мысалы, түске дейін бала сабақ оқыса, түстен кейін өзінің арнаулы кабинеттерде бізде үйірмелер 100% жабдықталған. Оқушылар мында бір тұтас тәрбие бағдарламасы аясында спорт секцияларына түрлі қосымшаларға роботты техника секілді үйірмелерге тегін қатыса алады. Қазақстан озық мемлекет болады десек, осындай роботты техника деген өте қажет нәрсе, қажет білім, сондықтан балаларымыз білімді болсын деп тілеймін. Оқушылармен тілдескен мемлекет басшысы оқуларына сәттілік тілеп батасын берді. Робототехникадан әртүрлі роботтар құрастырып, программалар жазып үйренемін. Компьютермен жұмыс жасап, роботтар қалай жұмыс жасайтынын барлығын біліп үйренемін. Біз үшін мектепте барлық жағдай жасалған. Сізді көргеніме өте қуаныштымын. Бақытты болыңдар. Ең алдымен білім алу дегенде. Бұл мектеп беретін терең біліммен ғана емес, балаларға болашақ мамандықты таңдауға көмектесумен және өмірлік қажетті дағдыларды қалыптастырумен ерекшеленеді. Мәселен, мына симулятор 10-11 сынып оқушылары үшін жол ережелерін толық үйретіп, көлік жүргізуге дағды қалыптастырады. Дегенмен оқушыларға жүргізуші куәлігін оқығандығы туралы сертификат берілмейді. Тек болашақта оқыған кезде оған жеңіл болады. Қосшы қала статусын 2021 жылы алған. Соңғы 2 жылда қалада 3 мектеп пайдалануға берілді. Тағы бір білім ошағының құрылысы аяқталуға жақын. Алдағы уақытта 3 жайлы мектеп, 2 балабақша салу көзделген. Қала өскен сайын тұрғындарды жайлы өмірмен қамтамасыз ету мәселесі де қиындап барады. Қосшы қаласының инженерлік желілері 2020 жылғы бас жоспар бойынша салынған. Бар жоғы 20 мың адамға шақталған. Ал қазір бұл қалада 110 мыңнан астам адам тұрып жатыр, яғни инженерлік желілер жеткіліксіз, жүктемесі ауыр болып тұр. Сондықтан Қосшы қаласының жаңа бас жоспары әзірленді. Бұл қала 150 мың адамға шақталған. Қазір бұл жоспар профильді министрліктердің талқылауында. Президентке бас жоспардың жобасын таныстырған қала әкімі 1,5 миллион шаршы метр тұрғын үй мен 45 әлеуметтік нысанның құрылысы жоспарланғанын жеткізді. Одан соң президент жартылай фабрикаттар өндірісімен танысты. Жұмысын биыл бастаған кәсіпорында құс етін терең өңдеп, тез дайындауға болатын түрлі тағамдар шығарылады. Шикізат облыстағы құс фабрикаларынан жеткізіледі. Қазір бұл цехта жылына 3300 тонна осындай дайын өнім шығып жатыр. Бұл 100% тұтынуға жарамды өнімдер. Бұл өндірістік кешеннің бастапқы кезеңі. Кәсіпкерлердің жоспары әлі де ауқымды. Болашақтағы жоспарымды айта кетсек, жылына 10-12 мың тонна тағамды шығару, екіншіден экспортқа шығу, үшіншіден дайын тамақтарды шығару. Президент отандық тамақ өнеркәсібін дамыту маңызды екеніне тоқталып, мұндай кәсіпорындарға мемлекет тарапынан жан-жақты қолдау көрсетілетінін атап өтті. Оңғар Алпысбайұлы, Бақтияр Омар, Ботагөз Исланқызы, президент телерадио кешенінің көмегімен ұлттық арна, Ақмола облысы.